Сәлем қыздар, біз бүгін сіздермен өте дәмді, өте оңай, балаларға өте қатты ұнайтын печенье дайындаймыз. Ең алдымен 2 жұмыртқамызды ыдысымызға салып алып, үстінен құмшекерімізді қосып, жақсылап пенчикпенен араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан соң, үстінен ерітілген сары майымызды немесе маргарин қолдансаңыздар болады. Үстінен салып, жақсылап араластырып, үстінен ұнымызды сала отырып араластырамыз. Және 1 қасық разрыхлителімізді салып, араластырып, қолымызбенен жұмсақ етіп қамыр илейміз. Бізде осындай қамыр пайда болуы қажет. Енді қамырымызды 2 бөлікке бөліп, екінші ыдысымызға жартысын саламыз. 1 бөлігіне қызыл краска, екінші бөлігіне жасыл краскамызды салып, қамырымызды жақсылап араластырамыз қолымызбенен. Біздің қызыл қамырымыз дайын. Келесі жасыл қамырымызға кірісеміз. Қолымызбенен жақсылап араластырамыз. Бұндай краска болмаса, сіздерде сұйық красканы пайдалансаңыздар да болады, немесе какаоны қолдансаңыз болады. Холодильнигімізге 1 сағатқа салып қоямыз. 1 сағаттан соң алып, қамырымызды домалақтап жайып аламыз. Екі қамырымызды жайып болдық. Енді бір-бірінің үстінен қойып, рулет тәрізді етіп ораймыз. Енді пышағымыздың көмегімен осылай домалақтап етіп, кесіп пергамент қағазына орналастырамыз. Өте түрі сүйкімді көрінеді. Балалар қызығып, жеп қояды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді, өте жұмсақ болып шығады. Енді қызып тұрған пешімізге 200 градуста 15 минут пісіріп аламыз. Біздің өте дәмді, түрі әдемі көрінетін печеньелеріміз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма лайк басып, тіркеліп, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.